Аса қауіпті доңыз тымауы Еуропаға да жетті. Германия бұл Африкадан келген індет дейді. Енді Еуроаймақта Ақыштан тасымалданатын етке деген сұраныс өсуі мүмкін. Толығырақ Блумберг сараптамасында. Германиядағы ең ірі шаруашылық Бранденбургте орналасқан. Мамандар осы жаққа Африкада тараған тымау Польша арқылы келді деп күдіктеніп отыр. Вирус жұқтырған доңыздар 10 күн ішінде арам қатады. Бұл еуроаймақтағы жетекші өндіруші үшін ауыр соққа. Енді немістер шошқа еті мен одан дайындалатын түрлі өнімдердің экспортын уақытша тоқтатуы мүмкін. Германияда дайындалған өнім негізінен Қытайда үлкен сұранысқа ие болған. Қазірдің өзінде шығыстағы көрші қауіпсіздікті күшейтіп, осы уақытқа дейін жеткізілген етті сатып алудан бас тартып отыр. Әзірге Германияның ауыл шаруашылығы министрі ресми мәлімдеме жасаған жоқ. Егер экспортқа тыйым салынса, Ақшта дайындалған шошқа еті өнімдерінің бағасы шарықтайды. Өйткені былтыр індет өршіген кезде Азиядағы доңыздардың дені қырылып қалған. Қытайда ет қат болғандықтан баға тағы көтерілуі мүмкін. Былтыр бұл жаққа сырттан 2 миллион тонна тасымалданған шошқа етіне деген сұраныс жоғары, сол себепті импорт 67%-ға өскен. Қазір жергілікті билік ішкі сұранысты қамтамасыз ету үшін субсидияны көбейтіп жатыр.